Саламатсыздарма, құрметті көрермендер. 6-шы сынып математика 1-90-ға арналған 90-дық жиынтық бақылау жұмысы. Және осы математик каналында осы 1-90-ға арналған басқа да ТЖБ жұмыстарының үлгілері бар, және барлық 90-ға арналған ПЖБ ТЖБ жұмыстары бар. Керекті плейлисттен тапсаңыздар болады. Және описанияға да сілтемелерін жазып қоямын. Және қазіргі екінші нұсқа 8 есептен тұрады. Және осы каналда бірінші нұсқасының да видеосы бар. Енді осыны жеке-жеке әрбір есебін шығарайық. Бірінші есебі пропорция берілген. Берілген пропорциядан x, y мәнін табу керек. Бізде пропорцияда шеткі мүшелерінің көбейтіндісі ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең. Бізде x көбейту y ол ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісі, демек шеткі мүшелерінің көбейтіндісі 12 көбейту 5 болады. 12-ні 5-ке көбейтсек 60 болады. Демек x y тең 60 болады. Осы біздің есептің жауабы. Жауабы x y-дің көбейтіндісі 60-қа тең болды. Екінші есеп, екі қаланың арасындағы ара қашықтығы 200 км. Ал картада 4 см. Картаның масштабын табыңыз. Бірінші ол үшін біз 200 км-ді сантиметрге айналдырып алайық. Бізде 1 км-де 1000 метр бар. Ал әрбір метрде 100 см-ден. Демек, 100-ді тағы да 1000-ға көбейтеміз. Сол кезде 100 1000 см болады. Енді біз 200 км-ді демек сантиметрге айландыру үшін 100 мыңға көбейтеміз. Сонда 5 нөл тіркейміз тағы да. Сонда барлығы 5, 6, 7 нөл болады. Сонда 20 миллион сантиметр болады. Енді масштабты табу үшін 4 сантиметрдің 20 миллионға қатынасын табуымыз керек. Демек 4 болады, бөлшек түрінде жаза берейік әзірше. Бөлінген 20 миллион. Мұнда енді 20 мен 4-ті қысқарта тұрайық. 1, мұнда 5 қалады, сонда тағы да 6 нөл тіркейміз. Сол кезде 1-дің 5 миллионға қатынасындай болады. Енді осыны бөлу түрінде жазамыз. 1 бөлу 5 миллион. Осы біздің масштаб. Жауабы демек 1-дің 5 миллионға қатынасындай. Үшінші есеп, -8.1 саны мен -4.5 саны арасында жатқан барлық бүтін сандарды жаз. Ол үшін координаталық түзу сызайық. Түсінікті болу үшін. Және бірінші нөлді белгілейміз. Және бірлік кесінді аламыз. Бізде екі клетка бірлік кесінді болсын. Солға артай демек. Әрбір екі клетка сайын бүтін сандарды жазамыз. -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, -8, -9, -10. Осы жеткілікті. Енді -4.5 дегеніміз -4 пен -5-тің дәл ортасы. Ал -8.1 дегеніміз -8 пен -9-тың арасында, және -8-ге жақын жатады.
Енді осының арасындағы сандар бізде көрініп тұр. Минус 5, минус 6, минус 7, минус 8. Жауабы демек. Минус 5, минус 6, минус 7, минус 8. Осы екі санның арасындағы бүтін сандар жауабын жаздық. Төртінші есеп, суреттердің қайсысы координаталық түзуге жатпайды. Енді бізде координаталық түзу болу үшін нөл болу керек және бірлік кесінді болу керек. Мұнда 2 мен 4-те бізде нөл де бар, бірлік кесінді 1 де бар. Демек, біріншісі, үшіншісі және бесіншісі бізде координаталық түзулерге жатпайды. Жауабы демек, бірінші, үшінші және бесінші. Сіздер жазбай-ақ белгілесеңіздер де болады. Бесінші есеп, AB нүктелерінің координаталарын жазыңыз, AB кесінің ұзындығын табыңыз. Мұнда нөл берілген, бірлік кесінді берілген. Демек, мына жеріміз солға қарай минус 1, минус 2 болады. Оңға қарай 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Демек, A'ның координатасы минус 2 кетен, және бұның координатасы 7 кетен. Енді AB кесінің ұзындығы бізде, бұның координатасынан A'ның координатасына аз айтамыз, және модульдіге алсақ та болады. 7 минус минус 2. Мұнда минус бе минус плюс болады, 7 қосу 2, тең модуль ішінде 9. Бізде 9 шығады демек. AB кесіндісі 9 бірлікке тең болды демек. Оны біз мына суреттен көрсек те болатын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 бірлік екеуінің арасы. Жауабы демек. A'ның координатасы минус 2 болды. Бұның координатасы 7 болды. Және AB'ның ұзындығы 9 бірлік болды. Алтыншы, бір елді мекенде 1500 адам тұрады, олардың 60% мектепті бітіріп кеткен, ал қалғанының 25% әлі мектепке бармаған. Қаншада мектепте оқиды? Шешуі демек. Бірінші, біз 60%-ті ондық бөлшек не жай бөлшекке айналдырайын. Демек, 100-ден 60 дейін. Мұнда 0 мен 0-ді қысқартайық, 10 мен 6-ны тағы да 2 қысқартсақ 5-ден 3 болады. Демек, 1500-дің бірінші 60% табамыз, ол үшін 1500-ді көбейтеміз 5-ден 3-ге. Бұнда демек қысқарады. Бір қалады 15 пен 5 қысқарсақ 3 және 2-ні тіркейміз. 300-ді 3-ге көбейтсек, демек 900 болады сонда. Демек, 900 адам бізде мектепті бітіріп кеткен. Және бізде ал қалғанының 25% деп тұр. Демек, 1500-ден 900-ді азайтамыз. Адам демек, осы 600-дің 25%-ін табуымыз керек. 25% дегеніміз бізде 100-ден 25, 25-ке қысқартсақ 4-тен 1. Демек, 600-ді көбейтеміз 4-тен 1-ге 25% табу үшін 60-ты 4-ке бөлігі болады. Бір қалады, мұнда 15 демек 150 қалды. 150 демек мектепке бармаған. Енді мектепке барғандарын білу үшін мектепте оқитындарды 600-ден азайтамыз 150-ді. 450 оқушы бар екен демек. Жауабын жазсақ болады енді. Мектепте 450 оқушы оқиды. Жетінші сұраққа жауап бере берейік. Шеңбердің диаметрі 10-ға тең.
pi'de 3 de bağında degen çemberin uzunluğunu tabınız, döngülektin ağıdan tabınız. Sonra bizde d berilgen 10'a ten diametr. Jene pi'de 3 de bağında degen. A'sında bizde çemberin uzunluğu s harfimen belgilenedi. B'sında bizde ağıdanı s'te tabımız gerek. Yani s degenimiz bizde pi d formülasımen esepteledi. Орнына қойып 3 көбейту 10 тең 31 демек. S дегеніміз pi r квадрат формуласымен есептеледі. R дегеніміз бізде диаметрдің жартысы. Демек диаметр дегеніміз 10, 10-ды 2-ге бөлеміз, тең 5 болады. Енді аудан тапсақ болады, S тең болады, сол кезде pi-дің орнына 3-ті қоямыз, r-дің орнына 5-тің квадраты демек. 3 birinci dereceye çıkarımız 5 5 25. Demek 75 kvadrat birlik buladı. Cevabını rastlık buladı. Cevabı sonmen S ten buladı 30 birlikke. Al S avdan 75 kvadrat birlikke ten buladı. Келесі 8-ші есеп, өрнекті мәні табыңыз. Сонымен тауып көрейік, мен амалдарға бөліп орындайдым. Бірінші жақшаны орындаймын, екінші жақшаны орындаймын, үшінші қосуды орындаймын, содан кейін азайтуды орындаймын, төртінші. Сонымен бірінші амалында біз минус 2-ден 1-ге қосамыз 5-ден 1-ді. Ортақ бөлімге келтірейік, екеуінің көбейтіндісі болады, өйткені өзара жайсаң 5-ті көбейтсек 10 болады. Демек, мұнда 5-ден береміз, мұнда біз 2-ден береміз. Алдында минус бар. Минус 1-ді 5-ге көрсек, минус 5. Қосу 2. Минус 5-ті модуль үлкен болғандықтан, минус 5-ден 2-ні азайтамыз, минус 10-дан 3 немесе 10-дық бөлшек түрінде жазайық, минус 0,10-дан 3 деп. Келесі 2-ші амалды орындайық. 2,7 азайту, 2,8. Таңбалар әртүрлі екі сан. Модуль үлкені модуль күшісін азайтамыз. Модуль үлкені таңбасын қоямыз. Минус 2,8-ді модуль үлкен болғандықтан минус сан шығады. 2,8-ден 2,7-ні азайтсақ 0,1 қалып болады. Және үшінші амалымыз бізде. Бірінші жақшадан минус 0,3 шықты. Және қосу минус 0,1. Екеуі де теріс сан, модульдан қосып алдына минус таңбасын қоямыз. Ойша қоса берек, 0,4 болады екен. Келесі соңғы 4-ші амалымыз бізде. Минус 0,4-тен азайтамыз. Минус 1,105-ті. Екеуде теріс сан демек, минус болады, модульдан қосамыз. Ойша қоса берек, мұнда бөтін бөлігі, бөтін бөлігіне, бөлшек бөлігі, бөлшек бөлігіне. Минус 1,145 болады демек. Осы біздің жауабымыз. Мұнда тең демек, минус 1,145 шықты. Және жауабында жасып қойық, минус 1,145. Сонымен берілген есептерді шығардық. Және мынандай бір логикалық есептің шешімін тауып көріңіздер. Сіріңке шырпылармен жасалған екі шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Теңдіктің сол жағында 9 қосу 7 ол. 17 оң жағында 9 дұрыс емес теңдік. Шешімін тапсаңыздар комментарияға жазып кетіңіздер. Немесе осындай логикалық басқатырғыштар есептері екінші каналда логика басқатырғыш каналында бар. Шешімдері бар. Каналы деген жерде сілтемесі бар, немесе описанияда да сілтемесі болады. Және осы Математмектеп каналына тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Және достарыңызға таратыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.